Балалар, жаратылыстану сабағымызды бастайық. Сабағымыздың тақырыбы көлеңке қалай пайда болады. Бүгінгі сабақтан сіздер көлеңке не екенін білесіздер және көлеңкенің қалай пайда болатынын түсінесіздер. Балалар, көлеңке туралы не білесіңдер? Ол қайда пайда болады екен? Ойланып көрдіңдер ме? Жарық қуаттың бір түрі. Осының арқасында тірі жаратылыстардың барлығы, оның ішінде адам баласы да айналасындағы әлемді көре алады. Жарықтың өзі көзге көрінбейді. Алайда өзі басқа заттардың барлығының көруіне себепші болады. Ол түзу сызық бойымен қозғалады. Жолында мөлдір емес зат кездессе, сол заттың көлеңкесі пайда болады. Көлеңке дегеніміз жарық көзіне қарама-қарсы жақта пайда болатын қараңғы аймақ. Мөлдір емес денелердің ғана көлеңкесі болады. Себебі жарық мөлдір денелерден өтіп кетеді. Егер жарық көзі бөгет жасаушы денеден аз болса, онда қараңғы көлеңке басым болады. Материалдардың қасиеттерін салыстыр. Негеш пен Еврика кейбір материалдардың қасиетін зерттеді. Жұмыс нәтижесін сурет түрінде бейнеледі. Олардың салған суретіне қара. Суреттегі заттарды қандай екі топқа бөлуге болады? Балалар суреттің ортасына неліктен күнді бейнеледі? Көлеңке қалай пайда болады? Көлеңке түсіретін заттар қандай материалдар жасалған? Қараңғы бөлмеде көлеңкені байқай аламыз ба? Ал бұлыңғыр күніше көлеңке пайда болу үшін не керек? Осы сұрақтарды ойланып көрейік, балалар. Суреттерді салыстыр. Толқын мен сәуленің қандай ұқсастығы бар? Олардың басты айырмашылығы қандай? Екінші суреттің көмегімен көлеңкенің қалай пайда болатынын айтып көр. Күн ашық кезде кейбір заттардың көлеңкесін байқаймыз. Ол қалай пайда болады? Оның себебі жарық түзу сызықты, яғни түзу сызық бойымен таралады. Ол мөлдір және жартылай мөлдір заттар арқылы өте алады. Бірақ жолында мөлдір емес материалдардан жасалған заттар кездескенде, оларды тесіп те, айналып та өте алмайды. Сондықтан мұндай заттардың артында қара дақ пайда болады. Осы дақты көлеңке дейді. Еске сақта, көлеңке мөлдір емес заттардың артындағы жарық түспейтін бөлігі. Сен білесің бе? Айға жердің көлеңкесі түскенде, ай көрінбей қалады. Оны айдың тұтылуы дейді. Ай жер мен күннің арасына келіп қалса, ол күнді жауып қалады. Оны күннің тұтылуы дейді. Күннің толық тұтылуы өте сирек кездеседі. Мына алдарыңдағы суретте айдың тұтылуы, күннің тұтылуы берілген. Үйге тапсырма. Оқулықтың 54-55 бетіндегі сұрақтарға жауап беріңдер. Осымен сабағымыз аяқталды. Сау болыңыздар.